Бұдан былай тендерге қатысушылар тіркелу кезінде тек екі кезеңнен өтеді, және ол үрдіс небәрі екі күн ішінде жүргізіледі. Бүгін мәжілісте жаңа заң жобасын таныстырған еліміздің қаржы министрі Бақыт Сұлтанов осылай деді. Министр мемлекеттік сатып алулар саласында электронды дүкен жүйесін енгізуді де құп көретінін айтты. Сонымен қатар алаяқ жабдықтаушылардың ортақ тізімі құрылмақ. Осылайша қаржы министрі мемлекеттік сатып алулар туралы заңға осындай жаңа нормаларды енгізуді ұсынды. Егер Еуразиялық экономикалық одақ аясында электронды сандық қолды өзара мойындау мәселесі шешілсе, онда одаққа мүше елдердің барлығы мемлекеттік сатып алуларға қатыса алады деген сөз. Электронды дүкен арқылы стандартқа сай келетін тауарлар сатып алынады. Ол үшін веб-порталда тіркелген болашақ жабдықтаушылар ақпараттық парақшаны толтыруға тиіс болады. Веб-портал автомат түрде тиімді баға ұсынып отырған кәсіпкерді жеңімпаз ретінде анықтайды. Алайда халық қалаулылары заң жобасы әлі де шикі дейді. Әсіресе депутаттарды балабақшалардағы тамақтандыру, ауруханаларға дәрі-дәрмектерді сатып алу, ұлттық холдингтердің мемлекеттік сатып алуларға қатыспауы секілді мәселелер алаңдатты. 2013 жылы мемлекеттік сатып алулар көлемі 1,6 триллион теңгені құрады. Ал Самұрық қазына қорының жүйесіндегі сатып алулар 3,5 триллионға тең болды. Сонда қараңыздаршы, мемлекет қаншама қаражатты бақыламай отыр. Бізде сатып алулар қалай өткізілетіні жайлы толық ақпарат жоқ. Заң жобасын әзірлеу барысында біз көптеген тетіктерге назар аударуымыз керек.